Жұмыссыздықпен күресудің жолдары. Бүгін Нобель сыйлығының лауреаты, белгілі экономист Кристофер Писсарийдес, Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық университетінде осындай тақырыпта дәріс оқыды. Профессор алдымен жоғарғы оқу орнының оқытушылары мен студенттеріне ғылымдағы өз жетістіктерін айтып, әлемдік экономика шарттарының өзекті мәселелерін ортаға салды. Бүгінгі жастар экономика саласындағы жетістіктер мен өзгерістер жайында білуі керек. Әрине, олар керекті ақпаратты ғаламтордан оқи алады. Дегенмен бетпе-бет жүздесіп, пікір алмасуға не жетсін. Бұл менің Қазақстанға алғашқы сапарым. Болашақта да осылай студенттерге дәріс оқып, тәжірибеммен бөлісуге әрдайым дайынмын. Бізге дәстүр болып отыр, екінші жыл осындай лауреат Нобель премиясын атақты ғалымдар келіп, біздерге лекция оқиды. Негізі бұл кісінің лекциясы қазіргі заманда өте керек нәрсе. Негізі өздеріңіз жақсы білесіздер, мына көп мемлекетте кризис болып жатыр. Осы кісінің лекциясы как раз сол қалай кризисті, қалай кризиспен күресу керек екен, сол мәселелерді қарайды. Сондай-ақ Кристофер Писсарийдес Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің студенттерімен де жүздесті. Жаһандану дәуіріндегі әлемдік қаржы дағдарысымен қалай күресуге болатыны жайында дәріс оқып, тәжірибесімен бөлісті. Қатысушылармен пікір алмасып, жұмыссыздықпен күрестің әлемдік деңгейдегі оң бағыттарын көрсетті.